Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі, студияда Арман Кенжебек. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Мемлекеттік сатып алу шараларында кемшіліктер көп. Бұл туралы бүгін облыс әкімдігінде өткен жиында айтылды. Облыс аумағындағы республикалық маңызы бар автожолдың 660 шақырымы қайта жөндеуді қажет етеді. Әзірге оның тек 100 шақырымы ғана жөндеуден өтуде. Картингтен Қазақстан Республикасының чемпионаты Қарағанды қаласында өтуде. Автошабандоздардың бәсекесін арнамыздың тілшілері тамашалап қайтты. Енді осы және өзгеде жаңалықтар жөнінде толығырақ. Мемлекеттік сатып алу шараларында заң бұзушылық әрекеттері шаш етектен, кеткен кемшіліктер де көп. Жыл басынан бері жүргізілген 8000-ға жуық мемлекеттік сатып алу үрдісінің 2000-ға жуығында заң бұзушылық орын алған. Ал аталмыш үрдісті үнемі бақылап отыратын мемлекеттік ішкі аудит органдарының жауаптылары болса, олқылықтың орны мамандардың кәсіби біліктілігін арттырса ғана толатынын айтады. Осы және басқа да ақпараттардың жай жапсары облыс әкімі қатысқан аппараттық жиында мәлім болды. Жыл басында мемлекеттік сатып алудың ережелеріне бірқатар өзгерістер мен толықтырулар енгізілген болатын. Мемлекеттік сатып алу үрдістері де жаңашылдықтар да қабылданған заңмен тікелей байланысты. Веб-порталда биыл ауыстырылған дейді Қарағанды облыстық мемлекеттік активтер және сатып алулар басқармасының басшысы. Айтуынша, биылғы жылы аймағымызда жоспар бойынша жалпы сомасы 35 миллиард теңгеден асатын 796 конкурс өткізіліпті. Дәл қазіргі уақытта оның 780-і жарияланып үлгерген, ал 16-сы әзірге хабарланбапты. 28 миллиардов 23. Жалпы құны 105 миллион теңге болатын 16 конкурс хабарланған жоқ. Оның ішінде облыс әкімшілігін бюджеттік бағдарламалары бойынша құны 48 миллион теңге болатын 5 конкурс және аудандар мен қалаларда өткізілуге тиіс болған жалпы құны 57 миллион теңгені құрайтын 11 конкурс жарияланбады. Бұл көбінесе құжаттар жағынан кететін олқылыққа байланысты. Нұрлы жол бизнестің жол картасы және жұмыспен қамту жол картасы мемлекеттік бағдарламалар шеңберінде 100-ге жоқ конкурс өткізу жоспарланған. Бүгінгі таңда олардың біразы жарияланып, келісім шарттарды бекітілген. Алайда қайталама конкурсқа түспей қалған хабарламалар да бар. Мәселен, Ақтоғай ауданы бойынша құны 30 миллион теңге болатын 3 конкурс кейінге шегерілсе де қайталап сатып алу үрдісіне қатыспаған. Мұрат Кадегов облыс әкімінен осы уақытқа дейін жарияланбаған конкурстық үрдістердің ағымдағы жылдың 20 шілдесіне дейін хабарландыру беруін тапсыруды сұрады. Аймақ басшысы болса мемлекеттік сатып алу үрдісі секілді маңызды істе олқылық жіберушілердің тізімін жасауды тапсырды. Барлық конкурстар жұмыста аяқталған кезде маған қандай нәтиже шыққанын баяндайтын болыңыз. Қай жерде қандай қателіктер жіберілді, немесе қай жерде нәтиже жақсы шықты, осының барлығы да қалыс қалмасын. Ал барлық мемлекеттік сатып алулар туралы хабарламаларды 20 шілдеге дейін аяқтауды тапсырамын. Сондықтан бұған барлықтарыңыздың да назар аударуларыңызды сұраймын. Отырыс қорытындысында Нұрмұхамед Әбдібеков басқарма басшылары мен қала және аудан әкімдеріне межелі міндетпен жүйелі жұмыс жасауды тапсырды. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Арман Артаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысы бойынша 660 шақырым республикалық маңызы бар жол қайта жөндеуді қажет етеді. Әзірге 100 шақырым жолды жөндеу жүріп жатыр. Облыстық орталық маңындағы аймақтық және республикалық маңыздағы автокөлік жолдарының жөндеу жұмыстарымен облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев танысты. Автокөлік жолының Қызылорда-Павлодар-Успенка бөлігіне орташа жөндеу жұмыстары осы жылдың шілде айында басталған болатын. Бүгінгі таңда стройпластмас зауытының маңындағы жол бөлігінің 3 шақырымы қайта жаңартылып жатыр. Бұл жерде биіктігі 5 сантиметрді құрайтын асфальтты бетон төселетін болады. Жолдың ені 14 метрді құрайды. Бұл жерде 5 сантиметрлі асфальтты бетон төсеніші фрезерленеді. Ойықтар бітеліп, орташа деңгейлі жөндеу жұмыстары жүреді. Сонда 5 сантиметр асфальтты бетон төселініп, беті тегістелетін болады. Облыс әкімінің бірінші орынбасары ДСК-дан бастап Ақтас кентінің бұрылысына дейінгі республикалық маңыздағы жол бөлігінің жөндеу жұмыстарына ерекше назар аударды. Еске сала кетейік, шілде айының басында Асылбек Дүйсебаев жол қозғалыс қауіпсіздігіне арналған кеңесте Қазавтожол компаниясының Қарағанды облыстық филиалының жұмысын сынға алған болатын. Нақтысын айтқанда, республикалық жолдың осы бөлігінің көңіл көншітпес жағдайын айтқан еді. Бұл жердің жолы толығымен жарамсыз күйге келіп, үлкен ойықтар мен тесіктер пайда болған. Осыған байланысты облыстық әкімдікке тұрғындардан көптеген арыз шағым түсуде. Қаламызда үлкен көлемде жөндеу жұмыстарын жасайтындығын ескерсек, мемлекет билігі ретінде біз бұған шыдамаймыз. Көз жұмып қарай салмаймыз.
Өз кезегінде Қанат Шаймин Қарағанды мен Саран қаласын тұрғындарынан қолайсыздық туындағаны үшін кешірім сұрап, 4-ші шілдеден бастап жөндеу жұмыстарына кірісуге уәде берген болатын. Сізбен толықтай келісемін. Сіз атап өткендей мұның бірнеше себебі бар. Мен аймақ және Саран қаласын тұрғындарынан кешірім сұраймын. Дүйсенбіден бастап жөндеу жұмыстарын жүргіземіз. Мен бұны өзімнің жеке қадағалауыма алатын боламын. Автокөлік жолының бұл бөлігінде жөндеу құрылыс жұмыстары басталып кетті. Мердігер мекеме ретінде Армстрой жауапкершілік шектеулі серіктестігі таңдалып алынды. Мекеме жолдың екі бөлігіне орташа дәрежелі жөндеу жүргізеді. Ол үшін 207 миллион теңге бөлінді. Құрылыс алаңында 29 техника бірлігі мен 37 адам еңбек етеді. Айта кету керек, екі жол бөлігі бойынша 92 мың шаршы метр көлемінде асфальтты бетон фрезерленіп, түзету қабаты да төселетін болады. Бұл жұмыстарды осы жылдың қазан айына дейін аяқтау жоспарланып отыр. Жұмыс сапарын сонда облыс әкімінің бірінші орынбасары, жауапты мемлекеттік қызметкерлер мен ұлттық компаниялардың басшыларына бірнеше нақты тапсырма берді. Алмас Мұсабеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда Сібір жарасына байланысты жабылған Еркіндік ауылында карантин мерзімі ұзартылды, бірақ әзірге қанша күнге екені белгісіз. Қарағанды облысының аймақтық инспекциясы Сібір жарасының толық жойылғанына көз жеткізбей, ауылға маусымның 21 күні жарияланған шектеуді алмаймыз деп отыр. Қазіргі кезде топырақ пен судың сынамалары зертханаға жіберілді. Нәтижесі теріс болса ғана ауылға емін-еркін кіріп шығуға рұқсат беріледі. Әзірге екі тұрғыны көз жұмған Еркіндік елді мекенінде залалсыздандыру жұмыстары жүргізіліп жатыр екен. Ауылдағы малдар күніне бірнеше рет тексеріліп, екпелер жасалуда. Дәл қазір бізде жарнамалық үзіліс, бірінші Қарағанды арнасы қосулы болсын. По данным Департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Хабарымызды жалғастырамыз. Мемлекеттік мекемелерде іс жүргізу аударма тілі арқылы ғана жүзеге асады. Леспе аудармашылар да қазақ тіліне көңіл бөлінбейтінді айтуда. Себебі көп жағдайда аударма ісін тілді тұрмыстық деңгейде білетін мамандар жасап жүр. Аталмыш мәселе облыстық тілдерді дамыту басқармасының ұйымдастыруымен өткен семинарда тереңінен қозғалды. Семинарға қатысушы Камал Әбілқасымқызы аудармашы мамандарының жұмысы қиын екендігін айтады. Төленетін қаражаттың да мардымсыздығы аударма ісінің кенжеліп, артта қалуына себеп дейді. Орыс тілінде дайындалатын құжаттар қазақ тіліне ат үсті аударылады. Құжаттарды сауатты аударуға көңіл бөлетін уақыт баяғыда жетті дейді семинарға қатысушы. Сонымен қатар басқосуда құжаттарды сауатты аударумен қатар ілеспе аударманың да тұралап қалғандығы тілге тиек болды. Аударма саласында жұмыс істейтін қызметкерлерге бір тілсіз, құқықсыз орындаушы деп қана қарайтын жағдай бар. Бұндай жағдайды жөндеудің, дұрыстаудың бір жолы ол аудармашы тұлғасының мықты болуы, аудармашының білікті болуы, аудармашының өзінің жасаған құжатының әр сөзінің дұрыс екенін дәлелдей алатын білімінің болуы. Салтанат Қанатқызы болса, 10 жылға жуық аудармамен айналысады. Аударма ісіне бастапқыда қызығушылық танытқан ол, кейін кәсіби түрде шұғылдана бастаған. Аударма ісінде терминологиялық сөздерді аударудың қиынға соғатын айтады. Жиынға қатысушы мамандар, аудармашылар тілді жетік меңгеріп қоймай, қосымша құралдар арқылы сөз қорын байытып отыруы тиіс дейді. Кейбір конструкциялардағы қиындықтар болады. Әрине ол тәжірибе алмасу арқылы кейде шешіледі. Кейбір оқулықтар, терминологиялық сөздіктердің қарастыру барысында шешіліп жатады. Шешімін таппай жатқан мәселер, мысалы, өзімнен тәжірибесі көп мол адамдардан сұрап біліп жатамын. Сонымен қатар семинар барысында мамандар өздерін толғандырып жүрген сұрақтарға жауап алу мүмкіндігіне ие болды. Ұйымдастырушылар аталмыш семинарды алдағы уақытта тағы да өткізуді жоспарлап отыр. Меруерт Балкеева, Асыл Қайырғызы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жағымды жаңалық. Қарағандылық қос бүлдіршін Қазтелерадио акционерлік қоғамы жариялаған республикалық сурет байқауының жеңімпазы атанды. Апалы сіңлілі Мәдина мен Айзада Арымбаевалар, Ғажайыптар елі, Отау ТВ балалар байқауының жүлдесін иеленді.
Естеріңізге сала кетейік, балалар күнін қорғау қарсаңында 5-14 жас аралығындағы балаларға арналған байқау жарияланған болатын. Мәдина мен Айзаданың сурет салуларына 2 күн уақыт кеткен. Балалар қиялындағы суретті қылғаламның көмегімен қағаз бетіне түсірген. Бұл жолы жеңімпаз бүлдіршіндер құрмет грамотасымен марапатталып, оларға бағалы сыйлықтар тапсырылды. Байқау комиссиясы жеңімпаз деп танып, іріктеп алған 12 үздік туынды Қазтелерадио акционерлік қоғамының 2017 жылғы күнтізбесін жасауда қолданылатын болады. Очень была рада участвовать. Мен қыздарымның жеткен жетістіктеріне өте қуаныштымын. Әрине, еліміз бойынша ұйымдастырылған байқау болғандықтан, онда бірінші орынды еленеміз деген ой басымызға да келген жоқ. Себебі бірінші орыннан бар болғаны үшеуі болатын. Мен ризамын. Қаламызда тұрмысты қолданысқа қажетті тауарлар сататын жаңа дүкен ашылды. Сауда үйінен құрылыс жабдықтары, су құбырларынан бастап, кәрі жүйесіне дейінгі тауарларды кездестіруге болады. Ең бастысы, бағасы қол жетімді, сапасына да сын айта алмайсыз. Шахарымыздың кез келген тұрғынын сапалы су құбырлары, су крандары, кәріз жүйесі жылыту құрылғылары мен құрылыс заттарының қажеттілігі мазалайтыны сөзсіз. Сондықтан күнделікті тұрмысқа қажетті заттарды алыстан іздеп табан тоздырудың қажеті жоқ. Қала жұртшылығы аталмыш тауарларды Виако сауда үйінен таба алады. 2001 жылдан бастап нарықты бағындырған компанияның басты мақсаты тұтынушыларын қажетті тұрмыстық жабдықтармен қамтамасыз ету. Табысты 15 жылдың ішінде сауда үйі өзінің тұрақты сатып алушыларын жинап үлгерген. Виако сауда үйі бүгінде ФС Қазақстан мұнай компаниямен нөмір бірінші эксперименталды зауыт сынды алпауыт компаниялармен бірлесе жұмыс жасайды. Сонымен қатар, еліміздің бірнеше басты өнеркәсіп орындарымен келісім жасаған. Солардың бірі ресейлік контур сауда белгісі. Фиака сауда үйі аталмыш сауда белгісінің еліміздегі ресми өкілі болып табылады. Нашым торговым доме предоставлена продукция. Біздің дүкендегі су жүйесіне арналған құбырлар полипропиленнен жасалған. Жылу құбырлары орталықтандырылған пәтерлер ішінде, жекелеген үйлер ішінде өте пайдалы, әрі берік материал. Бұдан бөлек кәріз жүйесіне арналған құбырлар да бар. Олар ішкі және сыртқы қолданыстарға жарамды. Бұлардың барлығы да контур фирмасынан көрші Ресей елінен әкелінді. Сондай-ақ бізде полиэтиленнен жасалынған құбырларды біріктіргіш бөлшектер, Валтек фирмасының металдық крандары да бар. Тұтынушылардың сеніміне ие болған сауда үйі әрбір келушінің қолындағы қаражатына сай сапалы тауар ұсынады. Компания өз жұмысын бастағалы бері 6 миллионнан аса тұрмыстық қажеттіліктермен қала тұрғындарын қамтамасыз еткен. Бағалары қалта көтерерлік. Сұрыптамалы саналуан болғанымен барлығы да сапалы. Қала тұрғыны Андрей Царангов тұрмыстық қажеттілік туындаған жағдайда бірден Виака сауда үйіне келеді. Айтуынша, ешқандай қиындықсыз іздегенін тауып сатып алуға мүмкіндігі бар. Сауда үйінің мамандары да әрқашан іздеген тауарыңды таңдауға көмек жасайды, дейді қала тұрғыны. Ну, ассортимент здесь хороший. И вот то, что мне нужно. Мұндағы тауарлар ассортименті өте жақсы. Өзіңізге ыңғайлы тұрмыстық қолданыста шыдам беретін берік материалдар табаласыз. Тұрғындардың ыңғайына қарай Виака сауда үйі қаланың ортасында орналасқан. Дүкен жаңа уақытта күн сайын таңғы сағат 9-дан кешкі 7-ге дейін демалыссыз жұмыс істейді. Тұрғындар тауарлардың сапасына алаңдамаса да болады. Себебі сауда үйі еліміздегі сенімді сауда белгілерімен жұмыс жасайды. Сонымен қатар қазіргі нарықтық заманда жұртшылық үшін несие арқылы бөліп төлеуге арналған жағдай қарастырылған. Меруерт Балкеева, Олжас Қаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Хабарымызды спорт жаңалықтармен жалғастырамыз. Қазақстанды кәсіпқой бокс шебері Геннадий Головкинге арналған пошталық марка топтамасы айналымға енгізілді. Чемпионға арналған марка 5 түрлі суретпен 4 бояудан тұратын офсеттік баспамен орындалған. Маркаларды қазіргі кезден бастап компанияның филателия салондарымен бөлімшелерінен және ғаламтор дүкенінен сатып алуға болады. Геннадий Головкин әлемге танымал былғары қолғап шебері. Енді осы танымал боксшының бейнесі Қазақстанда пошта маркаларында бейнеленеді. Пошталық марка спортшының бейнесімен 5 түрлі болып басылып шығарылады. Геннадий Головкин арнайы келіп осы марка түрлеріне офсеттік мөрін басты. Пошта маркалары Қазақстан Республикасының ұлттық банкінің банкнот фабрикасында басылып шығарылады. Естеріңізге сала кетсек, қазіргі уақытта орта салмақтағы әлем чемпионы келесі жекпе-жегіне дайындық үстінде. Ағымдағы жылдың 10-шы қыркүйегінде Геннадий Головкин британдық Келл Брукпен кездеседі. Бокс кеші Лондон қаласында өтеді. Спорттық сарапшылар британдық боксшыны ауыр кездесу күтіп тұрғандығын айтады. Ал жақында Мексикадағы Қазақстан елшілігінде Геннадий Головкинге VBC дәрежесі бойынша белдік табысталды. Енді қазақстандық боксшы әлем бойынша аталмыш дәрежеде абсолюттік чемпион атанды. Сауль Альварес кездесуден бас тартқаннан кейін белдік Головкинге берілген болатын.
осы салтанаты белдік табыстау рәсіміне халықаралық спорт басшылары, түрлі салмақта бокстан әлем чемпиондарымен қатар шетелдік 40-қа жуық баспасөз қызметкерлері қатысты. Бұл Геннадий Головкин 4-ші чемпиондық белдігі. 3G, VBI, VBF, VBO, сонымен қатар VBC тұжырымдары бойынша чемпион. Боксшы осыған дейін 35 кездесу өткізіп, оның 22-сін уақытынан бұрын аяқтаған. Айдар Дәуренұлы, Арман Нартай, 1-ші қараған телеарнасы. Қаламызда картингтен Қазақстан Республикасының чемпионаты өтуде. Жарысты еліміздің автоспорт федерациясымен жергілікті әкімдік бірлесіп өткізуде. Шабондаздардың жарысы екі кезеңнен тұрады. Чемпионаттың шешуші кезеңі Қостанай қаласында тамыз айында өтетін болады. Тақырыпты тілшіміз жалғастырсын. Елімізде картингтен ел біріншілігі ең алғаш өткен ғасырдың 60-шы жылдары ұйымдастырылған болатын. Сол уақыттан бері аталмыш спорттың түрі баяу болса да қалыптасып келеді. Бұл жолы чемпионаттың алғашқы екі кезеңі өтетін орны ретінде Қарағанды қаласы таңдалынып алынды. Жарыстың шешуші үшінші кезеңі Қостанайда өтеді. Қазақстан Республикасының чемпионы сол кезде анықталады. Жарыстың бас төрешісі Николай Кукушкин. Ардагер спортшы 1965 жылдан бастап картингпен айналысып келеді. Спорттық мансабында республика чемпионаттарында 26 мәрте жеңімпаз атанған. Бүгінгі таңда 40 жылдық өтілі бар жаттықтырушы спорттың техникалық түрлері бойынша облыстық спорт мектебінің жетекшісі. Шәкірттерімен бөлісер тәжірибем мол, дейді Николай Кукушкин. Көлік жүргізумен қатар Николай балаларға темір тұлпарларды жөндеуді де үйретеді. Бұл біліктілік болашақта әр азаматқа артық етпейді, дейді ол. Мен мектебімде балаларға көлікті жөндеуді үйретемін. Олар станоктарда өздері де жұмыс істей алады. Қозғалтқыштың құрылысымен және жұмыс істеу принциптерімен танысады. Біздің мектепті бітірген оқушылардың көбі жақсы жүргізуші ғана емес, білікті автомеханик те бола алады. Жарыс 6 санат бойынша өтті. Ел біріншілігінің алғашқы екі кезеңіне 59 спортшы қатысты. Қос жарыс күні бойынша төрешілер жеңіске жетуге мүмкіндіктері жоғары қатысушыларды анықтап үлгеріпті. Солардың бірі Вячеслав Кильмаматов. Вячеслав картингпен 10 жылдай айналысып келеді. Бүгінде ол Underground картинг клубының жаттықтырушысы. Вячеслав өзімен бірге шәкірттері де бүгінгі біріншілікке қатысып жатқандығын айтады. Сөзінше, спорттың аталмыш түрімен кез келген тілек білдіруші айналыса алады. Картинг выбрал, потому что этот спорт связан. Мен кішкентай кезімнен темір тұлпарға қызығушылығымды таныттым. Сол себепті картинг спортын таңдадым. Маған қатты ұнайды. Жылдамдық, адреналин, жарыс барысындағы толқу бәрі де картингте бар. Жарыс күні өте ыстық болды. Күн райымен қатар қатысушылардың өзара тартысы да картинг асфальтын қыздыра түсті. Валерий Тротно Николай Кукушкиннен 6 жыл бойы тәлім алып келеді. Өткен жылы ел біріншілігінің жеңімпазы атанған. Биыл да сол жетістігін қайталамақ ниетте. В том году очень хорошо. Жылы екі санат бойынша жүлделі орынға қол жеткіздім. Биыл қарсыластарым дайындық деңгейі жоғары екендігі көрініп тұр. Жеңіске жету оңай болады деп ойламаймын. Чемпионатқа Рудный қаласының жұлдызы да қатысып жатыр. Толқын Абырайды спортшылар өз араларында картинг ханшайымы деп атайды. Кішкентай шабандоз 14 жаста ғана болса да, көлікті кәсіп қойлаша жүргізеді. Толқын басында барлығы да картингтің ұл балаларға арналған спорт екендігін айтып, қыз баланы ойынан айнытуға тырысқандығын айтады. Алайда олардың әрекеттері картинг ханшайымын райынан қайтармаған. Очень много волнения, соперники все очень сильные. Алғашқы кезеңді жүріп өттім, толқып отырмын, қатысушылардың бәрі мықты дайындалған. Өткен жылы ел біріншілігін 4-ші орында аяқтадым. Биыл бұл көрсеткішті жақсартпақ ойым бар. Темір тұлпарды кәсіби түрде тізгіндеуге үйренемін деген тұрғындар қаламыздағы Саран тас жолы 8 мекен жайында орналасқан картинг клубқа жазыла алады. Картинг көлігін басқаруды меңгеріп, келесі жылғы ел чемпионатына дайындала алады. Алмас Мұсабеков, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жазғы дайындық орындары болмағандықтан теміртаулық мергендер жоғарғы нәтиже көрсете алмай жүр. Мұны осы жолы өткен жарыстың нәтижесінен көруге болады. Строитель стадионында жыл сайын өткізілетін мергендер жарысы биылда жалғасын тапты. Осы жылы да жоғарғы орындарға Талдықорған, Астана, Алматыдан келген сайыскерлер еленді. 6 күн бойы сайыскерлер Строитель стадионында бақтарын сынады. Еліміз бойынша мықты мергендер жиналып, өзара осы жылғы республика чемпионын анықтады. Жарысқа теміртаулық садақшылар да қатысты. Олар сайыста Қарағанды облысының намысын қорғады. Қазіргі уақытта теміртаулық мергендер жақсы дайындықта. Осы дайындық жолында жаттықтырушылар жақсы жұмыс жасап жатыр. Спортшылардың қатарын көбейту үшін бізге жазғы дайындық орындары қажет болып тұр. Әзірге ондай дайындық алаңдары жоқ. Осы спортқа демеушілер табылса жақсы болар еді. Осы жылғы чемпионатта жерлестеріміз қолдарынан келгенше тырыса білді, бірақ бұл жоғарғы орыннан көрінуге аздық етті. Теміртаулық мергендерге жазғы арнайы дайындық орындары жетіспейді екен.
Осындай өзекті мәселемен жалғыз біздің спортшыларғана кездесіп тұрған жоқ. Ондай дайындық алаңдары Павлодардан, Астанадан келген спортшыларда да жоқ көрінеді. Оған қарамастан жарысқа қатысқан мергендер жақсы нәтиже көрсете білді. Бүгінде біздің командадан 4 адам қатысып отыр. Олар қысқа қашықтықтар жаттыққан соң, ұзақ қашықтық олар үшін күрделі болып тұр. Бірақ сонда да біздің спортшылар қолдарынан келгенше тырысты. Кирилл Цай бастаған теміртаулық мергендер өкінішке орай жүлдегерлер қатарынан көріне алмады. Сайыста жоғарғы орынға Талдықорғаннан келген мергендер иеленді. Жеңімпаздарға мадақтама мен бағалы сыйлықтар табысталды. Айдар Дәуренұлы, Арман Нартай, бірінші қараған телеарнасы. Бірінші қараған арнасының тілшілер дайындаған ақпараттар легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 420649 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасы арнамыздың сайтында. Назарларыңызға рахмет, эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше.